Кеш жарық жаңалықтар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Жариясы Дастан Мүрсәлім. Сенатта инклюзия жөніндегі кеңес құрылады. Бұл туралы мүгедектігі бар адамдардың өзекті мәселелер және оларды шешу жолдарына арналған дөңгелек үстелде айтылды. Сенат спикері Мәулен Әшімбаев кеңес мүшелерінің елімізде толыққанды инклюзивті орта қалыптастыруға ықпал ететінін айтты. Оның аясында сапалы әрі тиімді заңнамалық ұсыныстар әзірленетініне сенім артты. Бүгінгі дейін парламенттің жоғарғы палатасы мүгедектердің құқықтары туралы конвенцияға факультативті хаттаманы ратификациялады. Кездесуде айтылған ұсыныстар мен бастамалар мүгедектігі бар адамдардың құқықтары туралы заң жобасын әзірлеуге серпін береді. Мы настроены на активную работу с вами. Сенат сіздермен етене жұмыс істеуге ниетті. Мүмкіндігі шектеулі жандар тақырыбын бірінші рет қозғап жатқан жоқпыз. Сәтті шешімдер де бар. Мемлекет басшысының тапсырмасымен әлеуметтік кодексті қабылдадық. Түрлі федерациялардың жұмысына қолдау көрсетеміз. Заңдарға өзгертулер енгізуді ұсындық. Бұл сенат айналысып жатқан жүйелі жұмыстар. Енді келесі деңгейге өту керек. Сол себепті инклюзия жөніндегі кеңесті құрамыз. Бұл инклюзивті советтің берері өте көп. Мен бұған өте қуаныштымын, естігенде қуандым. Себебі ол жерде біздің өзіміздің сенаторларымыз бар. Осы инклюзивті көтеріп жүрген мүгедектігі бар сенаторларымыз бар. Оларға біз бұл кеңестің ашылуы себебі біздің қарапайым халықтың өзі келіп, бұл кеңеске өзінің мәселелерін алдағы уақыттағы осы инклюзияны дамытуға атсалысатын көптеген өзекті мәселелерді көтеруге өздерін ашық келіп айтуына өте жақсы площадка деп есептеймін. Бірінші кезекте қоқыс мәселесін шешуге басымдық беремін. Жаңадан тағайындалған экология министрі осылай деді. Өйткені бейберекет жатқан тұрмыстық қалдық үйінділері 5000-нан асты. Бұл сан жылдан жылға көбейіп барады. Үкімет басшысы бүгін саладағы олқылықтарды жіпке тізді. Жауаптыларға биылдан қалдырмай атқарылуы тиіс маңызды міндет жүктеді. Елді қоқыстан қалай тазартамыз? Жылдар бойы қордаланған мәселені жаңа министр қалай шешпек? Әріптесім Бекзат Аманов мән-жайға үңілді. Күл қоқыстан көз аша алмай отырмыз. Тауда, қырда, далада, қалада әбден ластанып барады. Осы күнге дейін заманауи қоқыс өңдейтін бірде бір зауыт іске қосылмады. Үкімет басшысы осылай деп жауаптыларды сын тезіне салды. Қараша да сол баяғы қоқысты жинау мәдениеті қалыптаспаған. Басқаны айтпағанда ірі мегаполис саналатын Ақтөбедегі жағдай осы. Қалаға сынық сүйем жерде жатқан қолаңсайыз қолханға бат. Жыл басынан бері өңірде 300-ге жуық заңсыз үйінді анықталды. Осыған дейін жергілікті жұрт тазалықты талап еткенді. Енді әкімдік соның 90%-ын тазартты, қалғаны қараша айына қалды деп сендіріп отыр. Күні бүгін Ақтөбе қаласының ескі полигонын жабу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни сол айналасындағы стихиялық қалдықтарды сол полигонға әкеле отырып, жою арқылы жұмысты аяқтау көзделіп отыр. Өзге өңірлердегі жағдай сәл күрделі. Былтыр елде 6000-ға жуық қоқыс үйіндісі табылды. Жауаптылар соны тазарта алмай әлек болып жүргенде оған биыл мамыр айынан бері тағы 6000-ға жуық қоқыс орны қосылды. Әсіресе Абай мен Маңғыстау тазалыққа салғырт, Ұлытау мен Астанада да жағдай күрделі. Жағдайдың күрделі екенін үкіметтегілер де жақсы біледі. Премьер-министр атқарылып жатқан шаралар жеткіліксіз деді. Сөйтіп қайта өңдеу үшін сын қалды. Еуропа елдерінде бұл көрсеткіш 50%-ға жеткен. Ал Швеция тіпті тұрмыстық қалдықтардың 99%-ын қайта өңдеп кәдеге жаратып отыр. Ал біз әлі күнге дейін көму әдісін пайдаланамыз. Жалпы бұл мәселе үкімет қабырғасында бірінші рет көтеріліп отқан жоқ. Жағымсыз көрсеткіш жыл сайын өсіп жатыр дейді жауаптылар. Мұны су жаңа экология министрі де мойындады. Ол бірінші кезекте қоқыс мәселесіне назар аударамын деді. Мына пакеттер боп әртүрлі қолдағы қыстырылып кететін әлгі фастфудтың сыртанасы мына сол қоқыс совет дәуіріне қарағанда көбейді. Себебі совет дәуірінде бәр өткізілетін бутылкында қабылдайтын қағазды да қабылдап алатын. Біз бүгінгі күнге осы өңірлермен келісіп отырып әзір 20-дан астам жобалар қаралып жатыр, бірақ соның жетеуін белгілеп қойдық. Іске асыруға 7 проекттің пул жасап қойдық 38 миллиардқа. Мына менің артымда тұрған төбе тау емес, біз күнделікті үйде пайдаланылып жүрген тұрмыстық қалдықтар. Қазақстандықтар жыл сайын дәл осындай қоқыстың 4,5 миллион тоннасын шығарады. Соның небәрі 25% ғана жиналады, сұрыпталады, кейін қайта өңделеді. Ал қалғаны өртеледі, көміледі, болмаса елдің түкпір-түкпірінде үйінді боп шашылып жатады. Өңдеу ісінің тұралап қалғаны бұған себеп.
Бирок коом арасында кокусту сурптоо маданияты калыптасты деп те айта алмайбыз. Казактарда кокусту сурптоо деген жок кой. Барлыгын бир пакетке тиги кайчасы салат, аны мен өзүм сурптайм. Себеби, например, алганда пластикти пластикка тастайбыз, например, стеклону стеклого. И отходы вот эти, неге отходка. Егер сондай болса, егер сондай жер болса, баклашкан бөлүп тастайбыз. Ондай жер жок па? Көп жерде жок кой ондай. Енді кісілердің бәрі бірдей емес қой. Бәрі қалай болса солай лақтырады. Ол дұрыс емес. Бәрін бір жерге тастаймыз біз. Содан кейін сұрыптамаймыз. Неге сұрыптамайсыз? Өйткені жоқ қой тастайтын жер. Білмеймін, бізде өзі бір не жашық тұрады, сол жерге тастаймыз бәрін. Ал сұрыпталған жоқ. Енді көрінген жерге қоқыс тастайтындарға салынатын айыппұл көбейеді. Бұл үкімет басшысының тапсырмасы. Әлихан Смайылов әкімдерден заңсыз үйінділерді жыл соңына дейін екі есе азайтуды талап етті. Өңдеу саласына серпіліс қажет екеніне де тоқталды. Экология министрлігі қалдықтарды бөліп жинауды, оларды утилизациялау мен қайта өңдеуді енгізудің халықаралық тәжірибесін зерделеп, қолданыстағы заңнамаға тиісті түзетулер әзірлеу керек. 1 желтоқсанға дейін Европалық озық тәжірибені ескере отырып, қалдықтарды жойып, қайта өңдейтін жаңа зауыттар салу бойынша ұсыныстар әзірлеу керек. Үкімет басшысы шетелдік тәжірибені тыңғылықты зерттеу керектігін айтты. Жаңа зауыттар шағын әрі қуатты болу керек. Түтінмен еш шығармайтын технологиялар қолданған жөн. Мұның бәрі келешектің жоспары емес, биыл орындалуы тиіс тапсырма. Бекзат Аман, Фарман Ақшабаев, Марат Диханбаев, Хабар 24. Республика және қарттар күні қарсаңында зейнеткерлерге екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлеріне, жеңілдіктер соғыс ардагеріне теңестірілген қарияларға және басқа да санаттағыларға бір жолғы материалдық көмек беріледі. Мұндай қолдауға Астана қаласы мен Ақмола, Қарағанды, Маңғыстау, Түркістан, Павлодар және Ұлытау облыстарында тұратын адамдар ие болады. Яғни аталған аймақтардағы жергілікті атқарушы органдар осы көмек түрін өз бюджеттеріне енгізген. Жалпы 234 мың адамға 2-ден 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде материалдық қолдау көрсетілмек. Мұны Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова айтты. Биыл егде адамдарды әлеуметтік қолдауға шамамен 4,16 миллиард теңге бөлінген. Ал елде 2 миллион 300 мың зейнеткер бар. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2023 жылы ең төмен базалық зейнетақы мөлшерін ең төмен күнкөріс деңгейінің 54%-дан 60%-на дейін. Ортақ зейнетақыны есептеу үшін қабылданатын ең жоғары табыстың шамасы 46-дан 55 айлық есептік көрсеткішке дейін артырылады. Енді нақты цифрмен айтсақ, 158 мыңнан 189 мыңға дейін өсірілді. Министр қоғамда қызу талқыланған тақырыпқа да тоқталды. Бұған дейін мәжіліс депутаты ең төменгі жалақыны 300 мың теңгеге жеткізуді ұсынған. Светлана Жақыпова бұл мүмкін емес екенін айтты. Мұны орта және шағын бизнес көтере алмайды. Еңбекақы төлеу керек. Міндетті медициналық сақтандыру қоры, зейнетақы төлемі бар. Осының бәрі бизнеске күш салады деді. Елордада Иннопром Қазақстан халықаралық өнеркәсіп көрмесі өтіп жатыр. Өндіріс саласындағы алпауыттар жиналған шараға отандық Railway Systems KZ компаниясы да өз өнімдерін әкелді. Олар вагон мен теміржолдың қосалқы бөлшектерін шығарады. Кейін оны көрші мемлекеттерге экспорттайды. Ішкі нарықтағы сұраныстың да тең жартысын дәл осы компания жауып отыр. Өндірісті өрістеткен кәсіпорын жайлы тілші тарқатады. Бұл заманауи вагон жақын уақытта ішкі бағыттағы ескі пойыздарды алмастырады. Жаңа көлік жолаушыға жайлы әрі қауіпсіз. Сондай-ақ мұнда мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған арнайы купе бар. Қазірдің өзінде ел ішінде мұндай вагонның 40-тан асы қатынайды. Данные вагоны соответствуют современным стандартам. Вагонның сапасы барлық талапқа сай келеді. Қауіпсіз әрі жайлы. Қазір ел ішінде 20 жылдан аса уақыт жүрген вагондардың орнына алмастыру жоспарда бар. Алдағы уақытта тағы алдырамыз. Осылайша 2030 жылға қарай ескі вагондардың үлесі небәрі 3% болады. Көкжиегі кең кәсіпорын жылына дәл осындай 2,5 мың вагон шығарады. Сондай-ақ 40 мыңнан аса теміржол осымен 20 мың жұп доңғалақ өндіреді. Кейін оны Ресей, Өзбекстан, Грузия сынды мемлекеттерге экспорттайды. Компания құрамында 8 кәсіпорын бар. Онда 3 мыңға жуық адам еңбек етеді.
производимая линейка продукции. Ішкі нарықтағы сұраныстың 50%-ын жабамыз. Өндірген өнімді Қазақстаннан бөлек 3 мемлекетке сатамыз. Қазір барлық келісім шартқа қол қойылды. Шетелден біздің компанияның вагонына да, қосалқы бөлшектеріне де сұраныс бар. Кәсіпорынды аяқтан тұрғызуға мемлекет тарапынан көп қолдау көрсетілді. 220 миллиард теңге инвестиция құйылды. Алдағы уақытта кәсіпорын өндіріс аясын кеңейтуді көздеп отыр. Жаңа зауыттар салынып, қосымша жұмыс орындары ашылады. Отандық өнімнің экспорттық әлеуеті артады. Бекзат Аманов, Мұрат Арпханов, Қанат Махамбетов, Хабар 24. Жыл басынан бері Қазақстан Қытай арасындағы тауар айналымы 24% артты. 8 айдың қорытындысы бойынша бұл көрсеткіш 25 миллиард ақш долларынан асты. Бұл туралы Қытайдың Алматыдағы бас консулы хабарлады. Оған бір белдеу, бір жол экономикалық ынтымақтастық бастамасы да септігін тигізіп отыр. Жобаға биыл 10 жыл толды. Сондай-ақ көрші елмен сауда-саттықтың өсуіне Ляньюнган қаласындағы Қытай-Қазақстан логистикалық ынтымақтастық базасының да үлесі де көп. Тақырыпты әріптесім Аршын Кемелжан тарқатады. Қазақстан-Қытай логистикалық терминалының аумағы 220 мың шаршы метр. Жыл басынан бері Шығыс Азия елдерінен 15 мыңға жуық вагон қабылдаса, Орталық Азия елдерінің жүктері тиелген 6 мыңнан астам контейнерді теңіз арқылы шетелге жіберген. Ал біздің нарыққа арналған тауарлар осы терминалда рәсімделген соң теміржол арқылы 5 тәулікте Алтынкөл бекетіне жеткізіледі. Терминалдың құрылғанына 10 жылға жуықтады. Екелге ортақ базада Мағжан Жарқынсынды отандасымыз еңбек етеді. Осында келгеніне бір жыл болған маман теңіз жағасындағы ылғалды ауаға бойым үйреніп қалды дейді. Контейнерлер экспортқа шығатын кезде оның мынандай сөйлеу заяу дейді қытайша, орысша сопроводительный документтер болады. Оның ішінде инвойс, пакинг лист сияқты документтер болады. Соны мына накладной, жүді накладнойға бірігіп, соны реттеу мен жұмысы, сол кезде контейнер жүк жіберілмес бұрын темір жол қауіпсіздігінің жұмысшыларымен бірге қауіпсіздік осмотрын жасаймыз. Ляньюнган халықаралық логистикалық паркі Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің теңізге шығатын базасы саналады. Жақында Қазақстан Цянсу экономикалық сауда айналымы конференциясында екі жобаға қол қойылды. Біріншісі Алматы қаласының жанынан екі елге ортақ қойма салу, екіншісі Қытай-Қазақстан мультимодалдық ортақ жүк пойызын ашу. Ляньюнган халықаралық логистикалық паркінің өзге мемлекеттерде 5 қоймасы бар. Соның бірі Алматы маңында орналасады. 7-де 3 гектарға салынып жатқан қоймада 2 елдің тауарлары сақталады. Әзірге логистикалық қойманың 20 мың шаршы метрі дайын. Келесі жылы толық пайдалануға беріледі. Биыл 8 айда Қазақстан мен Қытай арасындағы тауар айналымы 24% өсіп, 25 миллиард ақш долларынан асқан. Бір белдеу бір жол бастамасының 10 жылдығы мен Қытай Халық Республикасының құрылғанына 74 жыл толуына орай өткен жиында әріптестік көкжиегі кеңейіп жатқан айтылды. Қазір бір қатар қытайлық серіктестер Қазақстандағы жасыл энергияны қаржыландыруға қызығушылық білдіріп отыр. Соңғы бір айда екі елдің кәсіпкерлері бір қатар келісімдерге қол қойды. Бұл жаңа бағыт. Біз Қытаймен қарым-қатынас орнатқаннан кейін негізгі сауда-саттықта сол біздің Қазақстанның Қытайға экспортының ішінде осы мұнай, газ тауарлары болатын болса, қазіргі кезде бізден мысалы машина жасау өндірісінің тауарлары, одан кейін азық-түлік, ауыл шаруашылық өнімдері, ет өнімдері дегенде көптеп сол жаққа экспортталып жатыр. Қазақстан бір белдеу бір жол бастамасын іске қосқан бірінші ел. Сонымен қатар Шығыс пен Батысты байланыстыратын дәліздегі алғашқы аялдама болғандықтан маңызы зор. Аршын Кемелжан, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Қытайдан. Халықты табиғи апаттардан қорғауды қамтамасыз ету кез келген елдің ұлттық қауіпсіздік жүйесінің негізі саналады. Сондықтан бұл салада бірлескен ғылыми зерттеулердің маңызы зор. Бүгін Алматыда басталған 11-ші Қазақстан-Қытай халықаралық симпозиумына қатысушылар сейсмология саласындағы теориялық тәжірибелік әдістерді талқылады. Әлемде зілзалаға бейім аймақтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету ең өзекті мәселелер қатарында. Бұл Орталық Азия ішінде маңызды. Әсіресе Алматы қауіпті аймақтардың біріне жатады. Мамандардың зерттеулері мен талдаулары негізінде мегаполис аумағы 9 және 10 балдық қауіпті аймақтарға бөлінген. Бүгінде Қазақстанның сейсмология институты жер сілкінісі қаупі зор аймақтардың аудандастыру картасын жасады. Ғылыми негіздемеге сәйкес, аумақтағы құрылыс саласында тиісті ережелер ескерілуі керек. Қазақстан Республикасының территориясына арналған жалпы сейсмикалық аудандастыру картасы және Алматы қаласына арналған шағын сейсмикалық аудандастыру карталары жасалып, осы жасалған ғылыми негіздер бойынша сейсмикалық құрылыс нормалары
kabıldandı, onlar iske engizildi. Қазақстан мен Қытай арасындағы тығыз ынтымақтастық аясында бірлескен сейсмологиялық ғылыми жобалар сәтті жүзеге асырылуда. Атап айтқанда, шекаралық аймақтардың терең геологиялық құрылымдарын зерттеу, болжамдық сынақ алаңдарында электрометриялық өлшемдер жүргізу, жер қыртысының заманауи қозғалысына зерттеу жүргізілді. Бірлескен жұмыстар сейсмикалық қауіпті бағалау және аймақтың детерминленген картасын жасау үшін маңызды. Сондықтан біз табиғи апаттардың ықтимал көздерін іздестіру үшін шекаралас аймақтардағы бірлескен тектоникалық экспедициялар мен терең геологиялық құрылымдарды зерттеуді жалғастыруымыз керек. 11-ші Қазақстан-Қытай халықаралық симпозиум аясында ғалымдар жер сілкінісіне палеосейсмологиялық зерттеулер жүргізу мақсатында 28 қыркүйекте Алматы облысына барады. Гүлжан Көленқызы, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы. Ұлттық травматология және ортопедия ғылыми орталығында компьютерлік томография кабинеті ашылды. Оның ішіне Жапония үкіметі берген заманауи аппарат орналастырылды. Ашылу салтанатына денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният пен Жапонияның Қазақстандағы елшісі Джун Ямада келді. Күншығыс елі сыйға берген қымбат құрылғы қиын диагнозды анықтай алады. Оның көмегімен дәрігерлер ауру сырқаудың шығу тегін қатесіз анықтап, дұрыс ем-дом жасау мүмкіндігі артады. Тағы бір ерекшелігі ауыр салмақтағы науқастарды қабылдай алады. Айта кетейік, медициналық қызмет әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде тегін қызмет көрсетеді. Заманауи көптеген бағдарламалары бар. Травматология саласында мамандардың айтуынша жаңа технологиялық аппарат операцияларының жақсы өтуіне көмектесетін аппараттың бірі болып табылады. Мамандар оқытылған. Бұл Япония халқының үлкен сыйы. Танымал ғалымдардың еңбектері қазіргі ғылымды модернизациялауға септігін тигізеді. Халықаралық конференцияға қатысқан мамандар осындай пікірде. Жиын академик Тоқмұхамет Садықовтың туғанына 85 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Ол Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетін 20 жылдан астам уақыт басқарды. Сол жылдары классикалық үлгідегі жоғарғы оқу орнын қалыптастырып кетті. Іс-шараға отандық және шетелдік белгілі ғалымдар мен қоғам қайраткерлері қатысты. Олар тарих саласындағы зерттеулер жөнінде пікір алмасып, ғылымдағы заманауи бағыттарға талдау жасады. Тоқаның мұрасын жинақтау керек. Оғысын жазғандары газет журнал бетінде шашылып жүр. Осыны жинақтап, 3 бе, 4 бе, 5 бе том көлемінде шығарса, студенттерге де, жоғары білім саласындағы азаматтарға да үлкен жәрдем болар еді, көмек болар еді. Өйткені ол кітаптарда әлі анықтан жүзеге аспаған, әлі өзінің кезегін күтіп жатқан идеялар бар. Атырау облысында 15 елді мекеннің оқушыларын қауіпсіз тасымалдау мәселесі шешілді. Бүгін облыс әкімі жаңа 15 автобусты табыстады. Балалардың қауіпсіздігі мен алаңсыз білім алуы үшін заманауи көліктер Шалғай аудандарға да берілді. Енді 600-ге жуық бала мектепке кедергісіз барып келеді. Қала іргесінде орналасқан Береке ауылындағы орта мектепте қазір 1200 бала оқиды. Жаңа 15 автобустың біреуі осы білім ошағындағы оқушылардың игілігіне берілді. Мектептен 3-4 шақырым қашықта тұратын балалардың бұған дейін барып келуі қиындық тудырған еді. Енді 40-тан аса оқушы жайлы автобуспен қатынайды. Осыған дейін мектебімізде 2017 жылы берген шағын микроавтобус газель автокөлігі болды. Енді бұлар таңертең бірінші ауысымдағы таңертең сабаққа келу үшін олар жетіде тұрып, сол автокөліктің бірінші рейсіне міну керек болды. Сосын әкеліп та екінші рейске қайтып баратын болды. Түске дейінгі екінші ауысымға дәл осындай қатынас болды. Ал бүгінге беріліп жатқан мына үлкен 36 орындық автокөлік бұл балдарды бірінші және екінші ауысымға бір мезетте бір алып келуге мүмкіндік жасалып отыр. Жаңа автобустар қауіпсіздік белдіктерімен, сөмкеге арналған сөремен, бейне камералармен жабдықталған, сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі балалар үшін де қолайлы. Ең басты мәселе бұл балдарымыздың қауіпсіздігі. Тиісті деңгейде білім алу үшін, тәрбие алу үшін біз оларға жағдай жасауымыз керек және қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Бұл дегеніміз осы балдарға қауіпсіз бір жерден екінші жеріне жетуге істелген игі істер. Сондықтан да мен ойлаймын, осындай жұмыстарымыз көбірек болу керек. Балалардың игілігі үшін тағы 8 автобус алынады. Қазан айында қала мектептеріне табысталады деп жоспарланып отыр. Асланбек Шығыр, Айбек Байзақ, Хабар 24, Атырау.
Түркістан облысының шаруалары цитрустык жеміс ағаштарын жерсіндірді. Сарғаш тұрғыны Тұрсын Тасқожаның жылжайында банан мен папайя жыл 12 ай өнім беруде. Бұған қоса тәжірибе алаңында дәметтіл үйретін өзгеде тропикалық өскіндер жайқалып тұр. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан еңбек етуден жалықпаған шаруамен тілдесіп қайтты. Тропикалық аймақтың ауа температурасына бейімделген цитрустық жемістер сарағаштың топырағына да жерсінді. Қазір шаруашылықтың 12 соттық тәжірибе алаңында банан мен папайядан бөлік киви, зәйтүн, лимон мен мандарин ағашы да жайқалып тұр. 63 жастағы Тұрсын Тасқожа жемістердің таңдаулы көшетін алдырып, тұқымын қолдан көбейтіп отыр. Жылжайдың құнарлы топырағы ешбір қоспасыз табиғи дәрумендермен тыңайтылады. Сондықтан ерекше күтімнің арқасында банан ағашы бір жылда тамыр байлап 4 метрге дейін бойлады дейді. Қазір әр 1,5 айда 25 келіден аса өнім береді. Банан көп жылдық деп айта аламыз ба? Бұл көп жылдық айта аламыз. Неге десеңіз, бұл біз шетелден алып келгенбіз. Бір ақтуба келгенбіз мынандай кішкентай. Кішкентай бір 20 сантиметр, 30 сантиметр. Ол соны екеміз. Мен жаннан уже көбейіп осылай салып жатыр. Мына жердегі ортасы мына бос қазір. Ол жердегі өнімін алып қойғанбыз біз. Шаруашылыққа тиесілі тағы 4 гектар өндірістік жылыжай бар тамшылатып суару мен автоматтандырылған жүйенің арқасында қызанақтың өнімділігі 2 есеге дейін өскен. Алайда цитрустық жемістер мен дәмі тіл үйретін жидектерге сауда нарығында сұраныс жоғары. Сондықтан агрономдар тропикалық белдеуде ғана өсетін өскіндерді көбейтіп, құлпынайдың жаңа тұқымын жаппай егістікке әзірлеуде. Енді өнімін 1 кило, 1,5 килоға дейін барды өзіміз көрдік. Келіп көріп отыр. Сұраныс жақсы. Алды уақытта енді көбейтеміз деп отырық. Көзіміз жетті. Қазақстанда осындайлар талдар егіп, өнім алуға болар екен. Тұрсын Тасқожа тәжірибе алаңында бұдан өзге де жемістерге сынақ жүргізуді жалғастыра бермек. Басты мақсат импортты ысырып, сауда сөрелерін табиғи таза өніммен қамту дейді. Ол үшін көшеттерді көбейтіп, өзге шаруашылықтармен де бөлісуге дайын. Тек ерінбей еңбек етуге шақырады. Мен көрем, бұлармен сөйлесемін мен. Сөйлесемін әрқайсысымен. Бұл бір нәрсе сұрап тұрады, сол не сұрап атқанын бұны білу керек. Не қажет екенін білу керек болған. Енді егінге еш нәрсе керек емес, тоқ болатын болса, бұл жайқалып өседі. Сәл жайқалып өсуден сәл ауытқыды ма, оны бұл себебін табу керек. Не үшін болай болып жатыр деген. Өзің жұмысыңды соны жақсы көретін болсаң, бәрі өз орнына түседі. Түркістан облысының аграрлы аймағында егістікті әртараптандыруға баса мән берілген ауданда 760 гектар жылыжай кешені бар. Шаруалар экзотикалық жемістерге де субсидия бөлуді сұрап отыр. Жылыжайға субсидия бойынша сертификаттау жұмыстары жүріп жатыр. Мынау Қазақстан Республикасының жаңағы ұлттық сараптау орталығының мамандары қазір бізде сарағашта жұмыс жасауда. Біздің есебіміз бойынша 1000-ға жуық азамат жаңағы сертификат алу керек. Бүгінгі таңда 300-ден астам азамат сертификатын алды. Цитрустық өсімдіктерді, жаңағы гүлді, құлпынай жемістер, ягода дейміз, оларды да қосу бойынша ұсыныстар болып жатыр. Бағбандардың сөзінше елімізге жыл сайын өзге мемлекеттерден 150 мың тоннадан астам цитрус жемістері саудаланады. Ал Тұрсын Тасқожа тәуелділікті азайтып, жергілікті өнімді көбейту үшін жемістерді өсірудің қыр-сырын үйретуге дайын. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысы. Алматыда өртеңде өнген гүл атты тарихи кітаптың тұсауы кесілді. Атамұра корпорациясының демеушілігімен жарық көрген туынды халқымыздың асқақ рухты қызы Фатима Ғабитованың өмірі жайында. Кейіпкердің естеліктерінен құралған кітап өткен ғасырдың бірінші жартысында қазақ халқының басына түскен зұлмат заман туралы тың деректермен ерекшеленеді. Сиясы кеппеген кітапқа Фатима Ғабитованың күнделіктері мен өлеңдері енген. Фатима Ғабитова 1903 жылы Қапалдағы Көпес отбасында дүниеге келген. Қыздарға арналған орта мектепті бітіріп, филология факультетінде білімін жалғастырады. Оның жастық шағы тар заманмен тұспа-тұс келді. Қазақтың ардақты азаматтары Біләл Сүлейев, Ілияс Жансүгіров және Мұхтар Әуезовтің жары болды. Фатима Ғабитованың өмір баяндық естеліктері 1930 жылдардағы қазақ зиялылары көрген ауыртпалықтың дәлелі болып табылады. 3000 тиражбен шыққан кітаптың алғы сөзін академик Мұхтар Құлмұхамет жазыпты. Мұхтар бауырына халық ситуал жазғаны сәттілігінің бір себебі, өйткені Мұхтардың өзі бір жақсы дамыған ұлттық сана сезімінің биік деңгейіне көтеріліп келе жатқан жігіт. Өйткені мына Фатиманы жазғандарын дұрыстап бағалау үшін оған түсіну үшін ол тарихтың кілтін табу деген. Кітап тың деректерімен ерекше. Басылымда 20 ғасырдың басында қазақ қоғамында орын алған ұлт азаттық қозғалыс, азаматтық соғыс, ашаршылық, сталиндік репрессия сынды саяси оқиғалардың шындығы егжей тегжейлі суреттеледі. Бұл кітап арқылы фильм түсірсек те, немесе Фатима Зайноллақызының өмірін зерттейін деушілер болатын болса, өте көп құнды дүниелер осы кітаптың соңғы қазір мен қолымда ұстап тұрған басылымында қамтылды.
Фатима Габитова туралы алғашқы кітап 1998 жылы Атамұра баспасынан басылып, оқырмандар арасында үлкен сұранысқа ие болған. Жаңа деректермен толыққан екінші кітап Фатима Зейноллақызының туғанына 120 жыл толуына орай жарық көрді. Аршын Кемелжан, Радик Жакопов, Хабар 24, Алматыдан. Биыл Самұрық-Қазына қоры қайырымдылық жобаларына 10 миллиард теңге бөлді. Қамқоршылық кеңес іріктеген 33 жоба мақұлданды. Іске асқан ауқымды жобалардың қатарында Саламатты Қазақстан медициналық пойызы, ерекше балаларға арналған жазғы лагер және мектепке жол акциялары бар. Нәтижесінде 454 мыңнан астам азамат әлеуметтік қолдаумен қамтылды. Оның 22 мыңы бала, 81 мыңы ауыл халқы. Биыл Самұрық онлайн платформасы жетілдірілді. Бастапқыда тек қор компанияларындағы жұмыс орындары ұсынылса, бүгінде нарықтағы 530 компания онда өзінің бос жұмыс орындарын жариялап отыр. Сондай-ақ кадр саясатына қатысты ауқымды жұмыс жүргізілген. Былтыр барлығы 17 мыңнан астам бос орын жарияланса, биыл 13 мыңнан асып кетті. Сол вакансияларға 127 мыңнан астам адам өз кандидатурасын ұсынған. Біз кейбір лауазымдарға үміткерлерді жұмысқа аларда параполиграфтан тексереміз. 2023 жылда бізде 99 үміткер полиграф арқылы өткен еді. Оның 64-ті сынақтан өтпеді. Қор өндірістік кәсіпорындарында шиеленістер мен наразылық жағдайларының алдын алуға мән береді. Ол үшін тәулік бойы қызмет ететін мониторинг орталығы іске қосылды. Жұмысшылардың шағымдары, өтініштері болса, нысана байланыс орталығы арқылы жолдай алады. Ол 24/7 режимінде жұмыс істейді. Шағымдар мен өтініштерді 5 байланыс арнасы арқылы жолдауға болады. Ең басты барлығы анонимді. Байланыс орталығына осы уақытқа дейін 14 мыңнан астам хабарлама түскен. Оның 1 мыңы әлеуметтік еңбек мәселелеріне қатысты. Мониторинг оң нәтиже бере бастаған. Мәселен, биыл ереуілдер саны былтырға қарағанда 5,5 есе азайған. Рухани Асқар, Хабар 24. Әзірге осы, дәл қазір елордада қай жерде кептеліс болып жатыр, назарларыңызға ұсынамыз. Жаңалықты күтіңіз.